14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армагайын арнада елге қызмет хабары және оның тізіншісі мен Жомарт Есқара. Әдеттегідей мемлекеттік мекемелерді аралап, сондағы қызметкерлермен танысып, жұмыстарын саралап көрмекпіз. Біз бүгін кезекті хабарымызды табиғи монополияларды реттеу комитетінің Жамбыл облысы бойынша департаментіне арнайы бас сұқтық. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Әдеттегідей хабарымыздың басын әуелде мекеме басшысымен сұхбат құруда бастауды жөн көріп отырмыз. Мекеме басшысы Алмат Абылайханұлымен ендеше сырлы сұхбат құрайық. Жалпы біздің департамент Қазақстан Республикасы ұлттық экономика табиғи монополия департаментінің Жамбыл комитетінің Жамбыл облысы бойынша департаменті основной кәдімгі жұмысымыз біздің тарифті реттеу және табиғи монополия саласындағы заңнаманың сақталуы. Сонымен қатар департамент тарифтік саясат ол тұрақты табиғи монополия субъектілерімен қоғамдық маңызы бар нарықтық субъектілер бар. Солармен солардың бағаларын негізсіз өсуіне жол бермеу. Басты мақсатты жұмысымыз сондай. Енді мекемеге халық жеке өтініштермен хабарласам? Әрине, мысалға атап айтсақ, қазіргі мынау Осыстанда шамамен 40 өтініш кеп түсті, то есть обращение дейді, арыз кеп түскен. Қанша уақыт ішінде? Осы 9 айдың көлемінде где-то примерно 40 өтініш кеп түскен, арыз кеп түскен. Оның ішінде 35-і жеке тұлғалардан, 5-6 юридический лицо заңды тұлғалардан кеп отыр. Оның жаңағы бізге қатысты тиісті именно біз департаментке құзырлы нелер сұрақтар бойынша, арыздар бойынша біз уақытылы қарап, уақытылы жауабын уақытылы бердік. Нақты қандай арыз айтып отыр? Мысалы, необоснованно светті өшіріп кетті, необоснованно суды өшіріп кетті, неге тариф қымбат, неге суды уақытылы бермейді, неге суды аяқ астынан өшіріп кетті, неге судың бағасы қымбат, неге канализацияның бағасы қымбат, сондай сұрақтар көп түседі. Неге оларға біз енді түсіндірме үйіне шақыртамыз, жаңағы арыз иесін сөйтіп өшіріп түсіндіреміз. Егер біздің жауабымызға қанағаттандырылмаса, онда сотқа жүгінуіңіз дейміз. Болмаса бізден жоғары отқан комитет бар, табиғи монополия комитеті Астанада. Сол жаққа арыздануға болады деп бүкіл жаңағы түсініктеме жұмыстарын жасап, барлық тиісінше жаңағы арыз иесін қанағаттандыруға жұмыс жасаймыз. Мекемеде қазіргі таңда 6 қызметкер жұмыс істеп жатыр, штат бойынша 8 адам. Бірақ қазіргі таңда менің орынбасарым мен бөлім басшысының орны вакансия болып отыр. Біздің основной жұмысымыз осы жаңағы табиғи монополия саласында тарифтерді реттеу және табиғи монополия саласының заңнаманың сақталуын бақылау. Бізде 3 отдел бар, орг отдел деген бар, жаңағы ұйымдастыру бөлімі. Одан кейін тарифтерді жаңағы тариф бөлімі бар. Үшіншісі заңнаманың сақталу бөлімі. 3 бөлім бар. Әрмен қарай Алмат мырза бізді қызметкерлермен таныстырды. Олармен жеке танысып, жұмысы жөнінде білістік. Базымбекова Салтанат Жарылқасымызды ұйымдастыру жұмыс бөлімінің басшысы. Осы біздің салада істеп жатқанына 15 жылдан асты. Біздің баяғыдан келе жатқан біздің Салтанат Жарылқасында деген ұйымдастыру бөлімінің басшысы. Енді атап өткенде біздің өзіміздің бөлімнің аты да ұйымдастыру жұмысы бөлімі болған соң, ол жерде бізде бүгінгі таңда қарастырып жатқан мәселелер ол жаңағы бірінші кадрлық мәселесі қаралады. Негізгі функционалдық міндеттерімізге жатады және жаңағы іс қағаздарын жүргізу тәртібі бойынша. Одан былай өзіме жеке бөлім басшысы ретінде әдеп жөндегі уәкіл
ретінде, тұлға ретінде жүктелген. Өзіме қосымша функционалдық міндеттеріне жүктелген едім. Бүгінгі таңда өзім жаңағы кадр мәселесі бойынша айта кеткенде, бұл жерде өте күрделі жаңағы заңға сәйкес, өзіміз мемлекеттік қызмет туралы заңына сәйкес жұмыстар, бірқатар жұмыстар атқарып жатыр. Оның ішінде жаңағы жұмысқа қабылдау, жұмыстан шығару, бұйрықтар дайындалады, сыйақы берілу, бұйрықтар дайындалады. Жаңағы неше түрлі конкурстық комиссиямыз бар, басқа комиссиялар бар, солардың мүшеліктерін бекіту, сол комиссиялардың жұмысын қадағалау бойынша жұмыстарды біз бақылап отырамыз. Негізгі департаментке келіп түскен кіріс шығыс құжаттарының бәрі де құжат айналымы болсын. Жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен өтініштер болсын, арыз шағымдар болсын, осының бәрі тіркелуі, оның есебін жүргізу, оның міндетті түрде уақытылы тиісті мерзімде орындалуы бәрі де осы біздің бөлімге жатады. Әдеп уәкілдері ретінде қандай жұмыстар атқарып жатырсың? Мемлекеттік қызметкерлер арасында не қандай түсіндірме жұмыстарын жасап жатырсыз ба? Жаңа әдеп жөніндегі уәкілетті тұлға ретінде өзіммен жаңағы ай сайын біздің өзіміздің жаңағы несі мониторинг жүргіземін. Ол жерде біздің жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарында, әлеуметтік желілерде өзіміздің қызметкерлеріміз жаңа әдеп нормаларын бұзған, анықталған себептер бар ма жоқ па, оны міндетті түрде анықтап отырамыз. Содан кейін жаңа қызметкерлер арасында түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Ол жаңағы жиындар болады, семинарлар болады. Ол жалпы өзім тек қана өзім қатысумен өтпейді. Ол жерде біз жаңағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті бар. Сол кісілердің өкілі ретінде қызметкерлерін шақыртып, ол кісілер заңға өзгерістер енгізіліп жатса келіп бізді таныстырып, өздерінің слайдтарын көрсетіп, жұмыстармен таныстырып, жалпы облыс көлемінде қандай жұмыстар атқарылып жатырған, сондай шешімдерменен әдеп жөніндегі кеңесінің шешімдерімен таныстырып, сөйтіп жалпы мемлекеттердің, біздің мемлекеттік қызметшілердің назарына жеткізіп отырады. Енді әдеп жөнінде уәкілетті тұлға ретінде, мемлекеттік қызмет ретінде әдеп кодексін сақтап жұмыс істейсіз бе? Міндетті түрде. Ол негізі өзіміздің мемлекеттік қызметшілердің міндеті болып табылады. Сондықтан барлық мемлекеттік қызметшілер, олар адалмен, абыройменен осы мемлекеттік қызметті атқаруға міндетті. Соңғы үш жылда әдеп кодексін бұзған қызметкерлер кездесті ме департаментте? Жаңағы айтып отырмын ғой, 90 сайын жаңағы мониторинг жүргіземіз, үнемі қатаң бақылауда. Сондықтан біздің мемлекеттік департамент мемлекеттік қызметшілер тарапынан әдеп нормалы бұзған фактілер орын алған жоқ, болған жоқ. Соңғы үш жылдың ішінде болған жоқ. Әрмен қарай Бек Төлендіұлы атты азаматпен таныстық. Бұл маман мемлекеттік қызметте 20 жылдан астам қызмет еткен. Бүгінде бір бөлімнің басшысы болып отқан жай бар. Жалпы біздің департамент енді табиғи монополия субъектілерін өкімет мен мемлекеттік реттеумен айналысады. Бұл жерде айта кететін жай, бұл қазіргі табиғи монополиялар, то есть былай айтқанда коммуналдық төлемдер. Жылу, электроэнергия, су, газ. Газдың тек қана транспортировкасымен біз өзіміздің құзырымызға кіреді. Тағы не айтайын, жалпы осындай жұмысымыз, сол табиғи монополия субъектілерін тарифтерін қадағалаймыз, орындалуын, олардың тарифтерін бекітеміз, орындалуын қадағалаймыз. Егер орындалмаған жағдайда тарифтерін түсіреміз, штрафтарын саламыз. Жалпы осындай жұмыс атқарамыз. Бектөлендіұлы, жалпы мүмкін осы мекеме басшысы атанып жатсаңыз, жұмысқа қандай өзгерістер енгізер едіңіз? Қандай өзгерістер? Мен мына түсті қаттырақ мән беретін едім деген сияқты. Енді жалпы қазіргі елбасымыз, президентіміз де айтып жатқандай, жаңағы бюрократиялықты қысқарту, және бәрі цифрландыру, барлығы ішінен керек, қазір не көп, базалар көп, солардың бәрін біріктірсе, мысалы қазір өтініш бар, ЕСИДО бар, ОДО дейді, база монополист, лицензия беру, жаңағындай өзіміз мемлекеттік тіркеуге, тіркелімге кіргізу, шығару, соның бәрі әрқайсысы өзі бөлек-бөлек база. Ол негізі мен өзім ойлаймын, үкіметтің де өзіміздің Қазақстанымызда күші жетеді, білікті мамандар да бар, соның бәрін бір база, единый бір база былай айтқанша енгізсе, соның бәрі ішінде бірақ
Любой маман кирет, любой адамдын өзү да кирет. Биздин кандай не керек сала, сол саласына кирип, өзүн жана жумушун ары кайсы иштей берет. Бизге де онлайндардын, ия. Айтпесе биз өзүнө керек өтүнүч менен өтүнүч түшөт, аны сойка тиркейди, одан кийин ИСИДО менен тагы тиркейбиз, о менен аңгемеси көп да, бир базадан экинчи базага бир-бирине көчүрүү дегендей эмес, сондай кылып келтирет. Мисалы кезинде анау кагаз азайсын деп баарын сонун баарын чыгарып атыр го, бирок кээде болот бир моменттерде кагаз үзүнө да чыгарасын, сол базага да эңгизүү керек болот. Эки эсе жумсал, сондай менен көп болот. Сондайлардын баарын азайтсак кичине сол кезде өзүнүн жумушуна кичине убакыт көбүрөөк берет. Бағдарлама соңында мекеме басшысын дәстүрлі түрде тікелей эфирге шақырдық. Халық сауалына жауап беруге дайынмын десті атқа мінер. Ендеше аптайналып жүздескенше көрермен.